Сәлеметсіңдер ме балалар? Бүгін бізде математика сабағы 15-ші сабақ. Алдымен маған тіркеліп, қоңырауша белгісін басып қойыңдар. Күнделікті сабақтар шығып отыратын болады. Бүгін бізде 15-ші сабақ 7 санның құрамы. Бірінші есепте тапсырмаға қараймыз. Суретке қара. Әр сөредегі кітаптарды сана. Әр сөреде 7 кітаптан болуы үшін неше кітаптан қою керек? Бірінші сөреге қараймыз. Көк кітап бізде 2. 7 болу үшін 7-ден 2-ні азайтсақ 5 болады. 2-ге 5-ті қоссақ 7 болады, я балалар. Келесі бізде екінші сөреде қызыл кітаптан 6, 7-ден 6-ны азайтсақ 1. Яғни 1 кітап қоямыз, сонда барлығы 7 болады. Келесі үшінші сөреде 3 кітап бар. 7-ден 3-ті азайтсақ 4. Яғни бұл жерге біз 4 кітап қоюымыз керек, жалпы 7 кітап болуы үшін. Келесі оң жақтағы жоғарғыдағы сөреге қараймыз. Бұл жерде санасақ қызыл кітап 5. Яғни 7-ден 5-ті азайтсақ 2. Яғни 2 кітап жетпейді, я? Келесі бізде астыңғы сөреде қызыл кітап 4. 7-ден 4-ті азайтсақ 3 болады. Яғни 3 кітап жетпейді деген сөз. Ең астында көк кітап бізде 1. 7 болу үшін бізге қанша кітап керек, балалар? 6 кітап керек. 1-ге 6-ны қоссақ, тең болады 7. Осылай толықтырып шығамыз. Келесі бізде балалар номері 2-ші есеп 7 санның құрамын айт. Бұл жерде бізде кітаптар берілген, қызыл көк түсті санап шығайық. Көк түсті кітаптар бізде 6, қызыл түсті кітап 1. 6-ға 1-ті қоссақ 7 болады. Келесі көк түсті кітап бізде 5, қызыл кітапты түсті 2. 5-ге 2-ні қоссақ 7 болады екен. Келесі 4 көк түсті кітап, қызыл түсті кітап 3. 4-ге 3-ті қоссақ 7 болады. 3 көк түсті кітап, 4 қызыл түсті кітап қосқанда, 3-ге 4-ті қосқанда 7 болады. 2 көк түсті кітап, 5 қызыл түсті кітап. 2-ге 5-ті қосқанда 7 болады. 1 көк түсті кітап, 6 қызыл түсті кітапты қосқанда 1-ге 6-ны қосамыз, балалар, сонда бізде 7 болады. Осылай 7 санның құрамын жазып шығыңдар. Келесі бізде 3-ші есеп бос орындарға тиісті сандарды ата және жаз дейді. Бірінші бағанға қараймыз. Бұл жерде көк түсті кітап бізде 6, яғни қызыл түсті кітап бізде 1. Біз жазамыз 6 қосу 1 тең болады 7. Енді біз осыны керісінше жазамыз. 1 қосу 6 тең болады 7. Енді керісінше азайтатын боламыз. 7-ден 1-ді азайтсақ тең болады 6. Енді 7-ден 6-ны азайтсақ тең болады 1. Енді келесі тапсырма. Бізде мұнда көк кітаптан 5, қызыл кітаптан 2, яғни 5-ге 2-ні қосамыз, тең болады 7. Енді керісінше 2-ге 5-ті қосқанда тең болады 7. Енді біз керісінше азайтатын боламыз. 7-ден 2-ні алсақ, тең болады 5. 7-ден 5-ті алатын болсақ, 2-ге тең екен. Енді бізде 3-ші жақтағы тапсырма. 4 көк түсті кітап, 3 қызыл түсті кітап екен. Яғни біз 4-ге 3-ті қосамыз, тең болады 7. Енді керісінше 3-ге 4-ті қоссақ, тең болады 7. Енді азайтамыз. 7-ден 3-ті алғанда 4, 7-ден 4-ті алсақ, жауабы 3 болады екен. Осылай жазып шығыңдар. Келесі бізде 4-ші есеп тапсырма. Оқушылар кітапқа арналған белгілер жасалды. Бет белгілер жасалды. Олардың әрқайсысында көрсетілген санға сәйкес суреттер болуы тиіс. Тағы неше сурет желімдеу керек дейді. Балалар, астындағы тапсырмаға қараймыз. Яғни бізде 3 қызыл түсті желімденген сурет бар екен, я? Яғни 7 болу үшін біз 7-ден 3-ті азайтамыз, сонда жауабы 4 болады екен. Сонда 4 сурет тағы да желімдеу керек. Келесі бізде 6 болу үшін бізде бұл жерде 2 сурет желімденген екен, яғни 6-дан 2-ні азайтсақ, тең болады 4. Келесі бізде 5 сурет болу керек. Бұл жерде бізде 4 сурет желімденген. Енді 5-тен 4-ті азайтсақ 1 болады екен.
Келесі бізде 5-ші есеп жазуларды түсіндір. Яғни балалар, бұл жерде 4-ге қосамыз 3-ті, тең болады 7. Астында бізде 4 қосу 1, қосу 1, қосу 1 деп тұр. Астындағы суретке қарасақ, бұл жердегі 2 бірді біріктірген, яғни 4 қосу 2, қосу 1. Сонда жауабы 7 болады. Оның астында 4 қосу 2, қосу 1. Бұл жерде де 7 болады. Осылай бізге түсіндірілген. Енді оң жақтағы тапсырма. 7 азайту 3 тең болады бізде 4. Бұл жерде де 7 азайту 1, азайту 1, азайту 1 деп жазылған. Яғни 7-ден бізде бұл жерде 2-ні азайтамыз. 5 болады, 5-тен 1-ті аламыз, сонда жауабы 4 болады. Осылай түсіндіріліп жазылған. Осымен балалар, сабағымыз аяқталды. Менің арнама тіркеліп алыңдар. Күнделікті тапсырмаларды орындап отыратын боламыз. Сау болыңдар балалар.